Армения билігі қазақстандық компанияларды тендерлерге қатысуға шақырды, деп жазады Қазақпарат. Экономикалық ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Армения үкіметаралық комиссиясының Ереванда өткізілген 9-шы отырысында осындай ұсыныс айтылды. Үкіметаралық комиссия 1999 жылы құрылғалы бері екі елдің арасындағы сауда, экономикалық, мәдени, гуманитарлық байланыстар тек нығая түсті. Мәселен, былтыр Қазақстан мен Армения арасындағы тауар айналымы 41,6 миллиона долларға жетті. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 99,8%-ке жоғары. Армян билігі екі жақты ынтымақтастықты кеңейтуді көздеп отыр. Осылайша қазақстандық компанияларды Арменияда өткізілетін тендерлерге сондай-ақ Гюмри қаласындағы логистикалық орталықты құру жобасына атсалысуға шақырды. Сонымен қатар еліміздің кәсіпорындары Армения аумағындағы құрылыс жұмыстарына да қатыса алады. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар екі елдегі компаниялар мен іскер топтардың қызметін қолдап бірлескен кәсіпорындар құруға уағдаласты. Осы мәмілеге сай Қазақстан мен Армения аумағында шаруашылық жүргізуші субъектілердің өкілдіктері мен филиалдары ашылады. Қытай билігі батыс елдерімен арадағы саудаға тәуелділікті азайтпақ ниетте. Бұл үшін Қытайды Пәкістанмен байланыстыратын темір жол салуды көздеп отыр. 28 миллиард долларға бағаланған бұл ғаламат жоба бір белдеу бір жол аясында іске асырылады, деп хабарлайды Гонконгтың ағылшын тілінде шығатын South China Morning Post басылымы. Иран мен Түркия секілді көлік желілерінің арқасында Қытай тауарлары Еуропаға тікелей жеткізіледі. Мамандардың болжамынша Пәкістанның инфрақұрылымы жақсарған соң сауда жасау бұрынғыдан жеңілдей түспек. Бұл сауда жолдары ежелгі Жібек жолының бойында орналасқан елдердің үстімен өтеді. Қытай билігі осы мемлекеттердің арасындағы өзара байланысты нығайтып, әлемдегі экономикалық ынтымақтастықты күшейтуді көздейді. Қытайдың үкіметтік ұйымдары жүргізген зерттеулер бұл бастаманың геосаяси салдары зор болуы мүмкін екенін де жасырмайды. Яғни бұған дейін басымдыққа ие болып келген батысты дәстүрлі сауда жолдарынан ығыстырып, жағдай өзгеруі мүмкін. Кедей елдердегі қыз-келіншектердің 90%-ы интернетті пайдалана алмайды екен. Біріккен ұлттар ұйымы жаңалықтар орталығы баспасөз қызметінің хабарлауынша, сарапшылар 15 пен 24 жас аралығындағы азаматтардың интернет пен ұялы телефонды қаншалықты қолданатыны туралы деректерді талдап, осындай тұжырым жасапты. Қыздар мен ұлдардың арасындағы цифрлық алшақтықты жою интернет пен технологияға қол жеткізумен шектелмейді. Мұны қыздардың жаңашыл, жасам паз және көшбасшы болуына жағдай туғызу мәселесі тұрғысынан қарастыру керек. Егер біз еңбек нарығындағы, әсіресе ғылым, технология және математика салаларындағы гендерлік алшақтықты жойғымыз келсе, қазірден бастап жастарға, әсіресе қыздарға цифрлық дағдыларды меңгеруге көмектесуіміз қажет, деп мәлімдеді ЮНИСЕФ-тің білім жөніндегі директоры Роберт Дженикс. Мәселеге тереңінен үңілген сарапшылар цифрлық теңсіздіктің түп төркінін қыздан ұлды жоғары қойған гендерлік түсінікпен патриархалдық дәстүрден іздейді. Мысалы, 41 елдің халқы үшін ұл мен қыздың орны мүлдем бөлек, тіпті олардың отбасындағы құқығы да бірдей емес. Адамға жатын бөлмедегі ауаның да сапасы әсер етеді екен. Бұл туралы Дания техникалық университетінің баспасөз қызметі хабарлады. Дания мен Қытай елінің зерттеушілерінен құрылған халықаралық ғалымдар тобы бөлмедегі көмірқышқыл газының мөлшері ұйқы сапасына әсер ететінін дәлелдепті. Мамандар Дания мен Шанхайдағы 100-ден астам отбасының үйін зерттеген. Олар жатын бөлмедегі ауаның сапасын талдап, тұрғындардың ұйқысын бақылапты. Сондай-ақ тәжірибеге қатысушылардың когнитивті қабілеті тексерілген. Ғалымдар түнгі ауаның сапасын бақылап, талдауға мүмкіндік беретін климаттық камера секілді плексигластан жасалған қорапта түнеп шыққан еріктілердің де денсаулығын бақылауға алыпты. Талдау кезінде көмірқышқыл газының концентрациясы мен өнімділік арасында байланыс бары анықталды. Яғни көмірқышқыл газының мөлшері неғұрлым көп болған сайын, соғұрлым адам зейініне, ақпаратты түсінуіне және іс-әрекетіне теріс әсер етеді екен. Зерттеушілер бөлменің желдету жүйесі жақсы жұмыс істесе және терезе ашық тұрса, мұның ұйқыға кесірін тигізбейтінін анықтады. Дегенмен ауасы ластанған қалаларда терезені ашып желдету жеткіліксіз екен. Мұндайда жасанды желдету жүйесін пайдаланған дұрыс, дейді мамандар.